Ал енді бүгін жиналып атқан себебіміз біздің Қазақстан темір жолының 120 жылына орай, одан кейін біздің Қазақстан темір жолшыларының күніне орай осындай міне мереке өткізіп атырмыз біздің жұмысшыларымызға. Жалпы Қазақстан темір жолы бүгінге кереметтей жақсы жұмыс істеп атырмыз. Қытай мемлекеті мен Қазақстан мемлекетінің арасында қосымша екінші жол салынып атыр. Одан кейін біздің достық бекетімізге қосымша тағы да бір парт салынып атыр. Ол деген ертеңгі уақытта пойыздың саны көбейеді. Халқымды Алла таласымен сақта, елімді басшы таласымен сақта, азаматтарды арыждан абырой таласымен сақта. Енді барлықтарын темір жол мерекесімен құттықтаймын. Арқашан осы еңбектеріңіз жана берсін, биіктен көріне беріңіздер, темір жолымыз адамның жүрегі құсап дүрс-дүрс етіп жүре берсін.